Швейцариялық дәрігерлердің зерттеулеріне сәйкес, мойын омыртқасының зақымдану бас ауруға қан қысымының көтерілуіне себепші екенін көрсетті. Егер мойын омыртқасы сыр берсе, мойын ет ауырып, қан айналым бұзылады, жүйке жүйесі зақымданады. Осыдан адамда бел ауруы, бас айналу, құлақтың бітелуі, сүйек аурулары пайда болады. Көп жағдайда мойын омыртқасына спортпен шұғылданғанда, тұрмыстағы жағдайларда, абайсызда құлағанда зақым келеді. Швейцария медицинасы бұл проблеманың нақты шешімін тапты. Аппаратное воздействие. Біз аппарат арқылы мойынның терең бұлшық еттеріне әсер етіп, қан айналымын реттейміз. Артериалды аймақтың қызметін жақсартып, ауруды жоямыз. Атлант Санкт-Петербург медицина орталығының дәрігерлері Швейцария әдісі бойынша даярлықтан өтті. Олар орнынан тайып кеткен мойын омыртқасын жұлынға зақым келтірмей орнына түсіру әдісін Ресейге алып келді. Бұл процедура созылмалы аурулардан айықтырып, ағзаның саулығын қамтамасыз етеді. Ересектер де, балалар да көмекке жүгінеді. Емнің нәтижесі тиімді. В мае месяце я сделала эту процедуру. Мамыр айында мен осы процедурадан өттім. Мен өзімді бұрынғыдан гөрі жеңіл сезіне бастадым. Басымның айналуы, қолымның үйіп қалуы басылды. Белім, тізем ауырғаны қойды. Өмірге деген құштарлық қайта оянды. Санкт-Петербург дәрігерлері Қазақстанға бірнеше мәрте келіп көптеген тұрғынға көмек берді. Осы жолы Ақтөбеге келіп отыр. Қабылдау Крылов көшесі 37А мекен жайында орналасқан Элиос медициналық орталығында маусымның 17-сі мен 22-сі аралығында өтеді. Қабылдауға 8 71 32 72 31 66 телефон арқылы жазылуға болады.